өйткені ол өзі іштен тұқырға ұшырап, ішінен ыдырап, бір күні ол жарылып, үлкен әлеуметтік қопарылысына төңкерілісті алып келді. Соның арты міне көтеріліс рухы. Сол 86 жылменен 91 жыл тәуелсіздік жарияланған. Ортасында ғасырға бергісіз 5 жыл уақыт өтті. Сол 5 жылдың ішінде қайбір мемлекет болмасын, қайбір ұлт болмасын. Мысалы, біз өзімізге қатысты, алашқа, қазаққа қатысты алатын болсақ, бізді тарихымызды ардан алмайына соңғы 550 жылдық тарихымызды алсақ, соның ішінде де үшке жете қабыл одан асатын көтерілістер болған. Соның бірі бірегейі осы 90 көтерілісі. Көтерілісі деп айтуға бәрі қорқат, әлемге дейін оқиға дейін. Не себепті? Өткен. Өткені оның заңда базасы жоқ. 90 туралы заң жоқ. Өкінішке орай бұрында айтуымыз керек. Бұрында білулеріңіз керек. Неге заң жоқ? 90 туралы осы күнге дейін. Былтыр ғана 30 жылдығын атап өттік. Сол 90-да туылған, мысалы, сол 91 жылы туылған тәуелсіздік алған жылы. Мысалы, ең үлкен балам мен биыл 26 деген тәуелсіздікпен құрдас. Соның ішінде 90-ға қатысты айтылмай қалған көп әңгіме. 90-ға қатысты жұмбақ қимылдар. Қаншама әр осы парламенттегі әр шақырылымға жаңағы ауысқан депутаттармен бір үлкен үмітпен жұмыс жасаймыз. Ол енді бір тонна қағаздар жазылды. Ортадағы қарым қатынас переписка деген уже айтылып, жауап сөз де жауап болды, қағаз да жауап болды. Кешіріңіздер, киім де жауап болды, бәрі жауап болды. Бірақ солай екенде тонқұлақтар жіберуге болмайды ғой. Ешнәрсе бірден соғыла қойған жоқ, ешнәрсе бірден аяғына қойып дан кете қойған жоқ, қиын қыстау кезеңдер болады. Соның бәрі міне бастан өткеріп жатқан жағдай бар. Сол желтоқсан айтылғанда, тәуелсіздік айтылғанда міндетті түрде екеуі егіз сынар сияқты тел оған бірінсіз бірін көзге елестету де мүмкін емес. Онда мойындау керек. Бұл осы күнге дейін қалыптаса қойған біздің жаңағы аяғына жаңадан тұрып келе жатқан мемлекетіміздің сол біте қайнасқан қалыптасқан бір идеологиялық бір соған алты қазық болатын діңгек болатын бір рухани бір ой идея осыған 90 ұстанымдары концепциялары патиастар келген бе осы келмес пе деп мысалы жасыратын жоқ. Біздің жаңағы рухани 90-дағы біздің әкеміз көшбасшымыз осы бүгін күн концепцияның авторы болған мына Мұхтар Шаханов ағамыздың талмай, осы жағыда талмай, өзіне шаршамай жетпістен келсе де істеп жүрген тіршілігі, оны жоққа шығаруға бола ма мысалы? Сол комиссиядағы жұмысы, бұлай жеке азаматтық ұстанымдары, көзқарастары, көп жерде көп нәрсемен келіспей, өзін жаңағы соған еркек топты құрбандыққа басын тігіп жүрген ағаларымыз, басқа да азаматтарымыз, алда әлі бітпей жатқан шаруалар бар. Соған мына кешегі студент болған өзім 50-ді 40-асынан асып кеткен. Сол міне қазір мына студент шақ балаларға қарап отырған сол кезде өзім қайнап тұрған сол кезде 23-те екенмін. Ешкім де ойлаған жоқ соның арты солай болады деп. Біз осы советтер одағын түгел ақылдап шығамыз деп. Әрине ешкім ойлаған жоқ. Бұл мысалы коммунистік режимді мен тіпті де сонда керемет жаңағы фашизмнен ары кеткен деп отырған жоқпын. Шовинизмнің геноцидтің түрін көрсеткен деп отырған жоқпын. Оның да жақсысы болды, жақсысын алды, қандай мықты білім берді. Рас, таза қазақ ауылды өссем де, таза қазақ орта мектебін бітірсем де, бізде Ұшуда, мен өзім туған жерім Ұшу, Жамбыл облысы. Таза қазақ ауылдарда орыс тұрмаған, орыс мектебі болмаған, орысты көрмеген. Бірақ 9 жылдың торабы. Біздің Шу өзінде бір тұрған жер керемет қой. Кеше былай қарап тұрсаңыз, қазақ хандығының туы тігілген жерде менің ауылым екен Шу Қозыбасы жерінде. Тіпті билердің төбесі Төлеби бабамыздың да туған жері Шу екен. Неге мақтанбасқа? Ары жүрсек те, бері жүрсек те. Ал енді сол сияқты әркімнің өз қара шаңырағы, өз ауылы, өз оқыған мектебі, өзім оқыған қара шаңырағым Зайрет институтын маған кеше сол 90-шы жылы сондай қалай мақаннан кейін диплом ұстатқан менің Қалдыбек ұстазым ректор ағам биыл міне 85 жасқа толды. Осы естіп жатырмын,
бір үлкен ғылыми практикалық конференция болады, 85 жылдығын атап өтеміз деп отыр. Сондай ұстаздарым, міне осы жерде менің ағаларым отыр, маған сабақ берген, ұстаз болған, дәріс берген. Біздің азамат болып қалыптасуымыз бар. Жігіт болып, шаштарын қызға қырындап, кейін отбасы құрып, жұмыс істеп, елге қызмет етуге мұрындық болған кісілер. Неге мақтан етпеске? Әрқайсымыздың өз қара шаңырағымыз. Әрине мақтан етемін. Мен біздің Зағет институт 1929 жылы ашылған екен. 79 жылы Еңбек Қызыл Ту орденімен наградталды. Сондай керемет тарихы бар институтты бітіргенімді мақтан етемін. Ал енді сондай қара шаңырақтың негізі құраған, сол кезде естеріңізде болса, 90-да сылтау қылып, барлық Советтер одағының және біздің Қазақ Совет Социалистік Республикасының баспасөз беттерінде қандай мақала болғанын мына студент жастар біле қоймас, мына көзі қарақты аға буындар біледі. Сол кезде жоғарғы оқу орындарындағы мұғалімдер және студенттердің ішіндегі көзі қарақты қазақ азаматтарының процент пайызы қатынастарын жазған адамдар болды. Сол Дильдаевтар әлі жүр осы күнге дейін, еншімізде Әділбаевтар жасыратыны жоқ. Қазаққа қарсы жұмыс істегендер, осыларды да біле жүріңіздер. Қазақтың балалары, біздің сол кездегі астанамыз Алматыдағы қазақ жоғары оқу орнында оқымағанда атасының басы Москваға барып оқи ма? Осыны жазған сол азаматтар әлі күнге дейін ішімізде бізге қарсы жұмыс жасап жатыр. Осыны біліп жүріңіздер. Бізде рух сонда биік болады. Біз егер бәріміз бірге бір жегінен қол бір жағадан бас шығаратын болсақ, осы істеп жүрген жұмысымыз мына ұстаздардың жұмысы, мына елдерге барып кездесулер өткізіп жүрген біздердің әңгімелеріміздің құны көк тиын болады. Егер біз ертеңімізге сенбесек, осыған наным болмаса, сенім болмаса, әйтпесе мына қазіргі жастарды ой жалқау, енжар, боркүйек, ұнжық дейді. Жастардың мінезін білеу үшін елдің басына қандай да бір болсын қалай маған заман алып келіп қажеті жоқ. Оны сол 86-дағы жастар, оқушы жастар, жұмысшы жастар дәлелдеп берді. Алаш азаматтарының, алаш жастарының баяғы өлеңді білесіз ғой, мен жастарға ертеңіме сенемін деген. Міне сол мінезді біздің жастар әр уақытта да көрсете алады екен. И көрсетеді.